Астрахан ауданына қарасты Новочеркасск ауылдық округінің аймағындағы өндіріс ауылында 100-ге тарта түтін бар. Мұнда әлеуметтік нысандар тоқтаусыз жұмыс істейді. Жергілікті балғындар орта мектепте білім алуда. Тәуелсіз 30 жыл ішінде өндіріс ауылының өсіп өркендеп, жергілікті тұрғындардың тұрмыстық жағдайының жақсарғандығы бірден байқалады. Елді мекеннің кіреберісінен бастап, шеткі көшелерінде асфальт төселіп, жарықтандырылған. Тәуелсіздік алғаннан бері, мысалы, өз ауылымыз енді өсіп өніп келатыр деп айтуға болады. Өте жаңалықтар көп, бұрын мен қазіргіні салыстыруға болмайды. Осы ауылдан социалистік еңбек ері екі адам шықты, су тартылды ауылда, орталық жылумен қамтамасыз етілді. Өндіріс орта мектебінде 66 бала білім алуда. Оқушылар тәуелсіздіктің 30 жылдығы қарсаңында аудандық облыстық байқауларда жүлделі орындардан көрінді. Біз осы егемен Қазақстанның болашақтарымыз, жастарымыз. Осы біз мектепте тәуелсіздікке арналған көрмелер, түрлі іс-шаралар және де қарттарға көмектесіп, қайырымдық қорларды жасалып жатыр. Тарихы тереңде жатқан өндіріс ауылының кешегі және бүгінгі келбетін жергілікті мектептің музейіндегі жәдігерлерден көріп білуге болады. Мына заттардың барлығы ескі үйлердің орындарынан баяғы ерте кезде Есілдің бойында мекен еткен ауылдардың бойынан қазба жұмыстары кезінде осы тарихи құнды заттар табылды. Бақтыбаев Төлеген деген атамыз, яғни мектеп директор болған, сол кісі бастап негізін қалап осы жерде мектептің мұражайын алғашқы заттарын бастап жинаған. Өркениетке қадам басқан өндіріс ауылының тұрғындары әлеуметтік тұрмыстық жағдайларын жақсарту жолында еңбек етуде. Қалымбек Мұхамеджанов, Марат Ахметжанов, Алмас Садуақасов, арнайы көкше ақпарат үшін Астрахан ауданынан.